Халықаралық әйелдер күні қарсаңында облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев Арыс қалалық балалар үйінің ұжымын құттықтап сыйлық жасады. Отбасы үлгісіндегі орталықтың балалары облыс басшысымен Арыс оқиғасы кезінен жақсы таныс. Апатты оқиға орын алғанда Өмірзақ Естайұлы ең алғаш болып осы балалар үйіне келген. Сын сағатта жандарынан табылған аймақ басшысын қуанышпен қарсы алған балғындар балалар үйінің барлық бөлмелерін бірге аралап шықты. Балалар өздеріне арнайы келген қонақтарға арнап өлеңдерін ортаға салды. Өлең жырларын оқып, анаға деген сарқылмас сағыныштан туған әндерін шырқады. Балалар ауылындағы әрбір бүлдіршін облыстағы бірнеше басқарма басшыларының жіті назарында. Олармен бірге өңірдің тарихи мәдени орталықтары мен демалыс орындарына экскурсия тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Жақында Қостанайда жұлқа көтеруден өткен республика чемпионатында 120 келі салмақты бағындырып алтын жүлде иегері атанған Диана Хакимова да осы шаңырақтың тәрбиеленушісі. Қара шаңырақта бүгінде 60-тан астам бала өсіп жатыр. Олардың әрқайсысы түрлі ұлттан болғанымен барлығы бір тілде, яғни қазақ тілінде сөйлейді. Мұнда жанұя мүшелері жасақталып, анасы мен баласы жүйесі қолға алынған. Жеті бірдей отбасына бөлінген балалар үйінде олардың толыққанды өмір сүруіне барлық жағдай жасалған. Олардың жеке бөлмелері, компьютерлік сыныптары, спорттық бөлмелері бар. Облыс басшысы осыдан 98 жыл бұрын қызметін бастаған Төлеген Тәжібаев атындағы балалар үйінде ашылған мұражай жұмысымен танысты. Бүгінгі күнге дейін осы ұядан ұшқан 3000-ға жуық тәрбиеленуші өмірден өз орнын тапқан. Отбасы үлгісіндегі балалар үйінен бүгінгі күнге дейін көптеген атақты ғалымдар мен жазушылар, ұлт мақтанышына айналған батырлар, белгілі қоғам қайраткерлері шыққан. Әлеуметтік саладағы нысандардың бәрі қайтадан ашылып жатыр. Бұрынғыдан да жақсы жұмыс істеді. Оның ішіндегі ең бір үлкен орын осы балалар үйі деп ойлаймын. Сондықтан сіздерге үлкен рахмет. Бұл ұйымды біз қашанда өзіміздің бақылауымызда ұстаймыз. Керекті шешімдер болса оны қабылдаймыз. Сондықтан осы балалар үйінде тәрбиеленген балалардың бақытты болып өздерінің өмірде жолдар табуға тілектеспін. Аруна Пернебек, Рысбек Құдайбергенов, Айға қоғамдық телеарнасы.